Уфа қаласында Шанхай ынтымақтастық ұйымы мен БРИКС елдері шағын және орта бизнестің форумы өтіп жатыр. Бұл шарада 30 мемлекеттен келген 3000-нан аса маман бас қосты. Қатысушылар бизнесті қорғау және халықаралық ынтымақтастықты нығайту мәселелерін талқылап, тәжірибе алмасуда. Форумға қатысушылар шағын және орта бизнесті қорғаудағы Қазақстанның тың бастамаларын айтып, көпке үлгі етті. Әкімшілік және бақылаушы органдардың талаптарын қысқарту кәсіпкерлерге көрсетілетін ең басты қолдау дейді олар. Қазақстан бұл уақытта үлкен жұмыстар атқарды. Қазақ елінде болған және Ресейде әлі де сақталып отырған миллиондаған талаптардың санын 30 мыңға дейін қысқартты. Бізде де осындай жұмыс атқарылады деген үміттеміз. Қазақстанда жеңілдетілген рәсімдеуге үйреніп қалған кәсіпкерлеріміз Ресейдегі бюрократияға наразы. Отандық бизнесмендер солтүстік көршімізге өнімдерін жеткізуде талай қиындыққа тап болатынын айтады. Солардың бірі тауар рәсімдеудің күрделілігі. Мұның салдарынан тез құртылатын өнімдер шекарада ұзақ уақыт тұрып қалады. Қазақстанда біз рұқсат қағаздары мен хабарландырулар санын 70%-ке қысқардық. Ресейде бұл жұмыс әлі атқарылған жоқ. Әрбір облыста сауда жасаудың өз ерекшеліктері бар. Ресей өкілдері бұл мәселені мойындап отыр. Мысалға, сертификациялаудың қосарланған жүйесін келтіруге болады. Бүкіл Ресейге ортақ бірыңғай сертификаттардан бөлек әр аймақтың өз сертификаты бар. Ал бұл Еуразиялық экономикалық одақ ережелеріне қайшы. Бұл аймақтарымыздағы әріптестеріміздің өздері ойлап тапқан құлықтары. Бұл орталықтан түсірілген нұсқау емес, аймақтық өкметтердің бастамалары. Жасыратын жоқ, кейде бұл өз нарығын жабу әрекеті. Осындай мәселе бар екен білеміз. Қазір біз оны өкметпен талқылап жатырмыз. Бәріне ортақ талаптар болуы тиіс. Арменияда, Қазақстанда және Ресейде. Форумға қатысушылар тәжірибе бөлісу және бизнес ортаны жақсарту үшін кәсіпкерлер клубын құруды ұсынып отыр. Қазақстан кейбір мәселелерді бізден озып шешеді. Әрине олардан үлгі аламыз. Егер кәсіпкерлер осы клубқа қатысқанда бұрындақ осы ойларын бізге жеткізіп, аймақ немесе ел басшылығын осы сауалдарды шешуге итермелейтін еді. Бизнес омбудсмендердің мәлімдеуінше, өзара ынтымақтастықты нығайтудағы келесі қадам бірыңғай цифрлық алаңды құру болмақ. Онда Шанхай ынтымақтастық ұйымы және БРИКС елдерінің бизнесмендері кәсіп жүргізу тәжірибесімен бөлісе алады. Мерей Мұратханқызы, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24.